Ассаламу алейкум. Бүгін Наурыздың екісі жұма тікелей эфирде қортын жаңалықтармен ғани өтіп байылы. Нұрсұлтан Назарбаев Әзірбайжан президенті Ильхам Алиевке Бакуде болған қайғылы оқиғаға байланысты көңіл айту жеделхатын жолдады. Елбасы өрт салдарынан көптеген адамның қаза болған аса күйзеліспен қабылдағанын жеткізген. Тустас Әзірбайжан халқының қайғысына ортақтаса отырып, өз атымнан және Қазақстан халқы атынан қайтыс болғандардың туған туыстарына көңіл айтамын делінген жеделхатта. Әлемдік экономиканың құрылымы қарқынды өзгеріп келеді. Бұл жаһандану үдерісімен байланысы бар, барлық елдерге ықпал етіп отыр. Осы тақырып бүгін Алматыда өткен қаржы секторындағы топ менеджерлердің 5-ші саммитінде талқыланды. Сарапшылардың пікірінше, бүгінгі таңда ғаламдық экономика әр елдің өз мүддесімен ұштаса отырып дамуы тиіс, өйткені халықаралық тәжірибелер, ережелер мен ұсыныстар белгілі бір мемлекеттің ішкі саясатының үдесінен шықпаса, ондай ақыл-кеңестердің маңыздылығы болмайды. Тиімді экономикалық өсімге қол жеткізу үшін жеке бағдарламалар қажет. Мақсат ішкі мәселелерді шеше отырып, жаһандық сын-қатерлерге жауап беру. Сарапшылар Қазақстан экономикасына қатысты да пікірлерін білдірді. Олардың айтуынша алдағы бірнеше жыл бойы шикізат бағасы жақсы болады. Дегенмен экономикада ауа райы секілді құбылып тұрады. Сондықтан Қазақстан кез келген жағдайға дайын болу керек дейді қаржыгерлер. Надо вкладывать в людей. Адам капиталын дамытуға, білімге, мамандарды қайта даярлауға ден қою қажет. 2030 жылы мұнай дәуірі шарықтау шегіне жетіп, одан кейін төмендей бастайды. Біз қазір әлемдік экономиканың жаңа мұнайы, ол ақпарат екенін көріп отырмыз. Болашақтың экономикасында ақпаратты кім тез өңдіп, тиісті шешім қабылдай алса, сол жеңіске жететін болады. Біз осыған дайындалуымыз керек. Несиесін төле алмаған азаматтар енді кепілге қойған жалғыз баспанасынан айырылмайды. Бірақ негізгі талап, сіз банктегі қарызыңыздың 50%-ын жапқан болуыңыз тиіс. Бұл туралы жаңа заң жобасын әділет министрлігі әзірледі. Басты мақсат халықтың төлем қабілеттілігін арттыру. Мамандардың сөзінше, бүгінде елімізде 5 миллионнан астам адамның түрлі несиесі бар. Оның ішінде 1 миллион адам банкке қарыздарын 3 ай бойы төлемей жүр екен. Осы орайда жаңа заң жобасы борышкерлердің қарыздарын өтеуге қосымша мүмкіндік береді дейді кірістер комитетінің өкілдері. Ұлттық банктің ойы бойынша несие алған адамдар жалпы қабілетін көтеру үшін сол жаңғыз үйді сатуға мүмкін болады. Біз заң жобасы бойынша өзіміз жаңа критерийлерді кіргізіп отырмыз, енгізіп отырмыз. Ол критерий бойынша 50%-дан төлесе, оны жалғыз үйін алмаймыз. Басты мақсаты Қазақстан Республикасының азаматтарын төлемге қабілеттілігін қалпына келтіру үшін арналған заң. Келер жылдан бастап 3, 6 және 8-ші сынып оқушылары жаңартылған білім жүйесіне көшеді. Осы сыныптарға баратын 800 мыңнан аса оқушы енді теориялық тапсырмаларынан аз сыни тұрғыдан ойналуға, ойлануға, шығармашылық ізденуге талаптандыратын жаңа оқулықтармен білім алады. Бұл туралы бүгін білім және ғылым министрлігінің мамандары айтты. Жаңа кітаптарда сөз емес, таблицалар мен графика көп. Жаңа оқулықтарда халықтың сыни пікірін ескере отырып, 181 адамнан құралған комиссия дайындаған. Олар енді тағы бірнеше сыныптың оқулығы мен әдістемелік құралдарын жаңартады. Жаңартылған оқулықтың үлгілерін сіз де оқулықтарда қоғамдық бақылау порталы арқылы қарап пікіріңізді білдіре аласыз. Ал мектеп оқулықтарын дайындайтын баспалар енді кітаптың электрондық қосымшасын қоса беруге міндетті. Осылайша оқулықта планшеттер мен смартфондарға жүктеп пайдалануға болады. Біріншіден осы оқулықтар республикалық ғылыми-практикалық оқу орталығында, оқулық орталығында педагогикалық және ғылыми сараптамадан өткізілді. Ол жерде де барлық облыстардан облыстық білім басқармаларының ұсынуымен белгілі мұғалімдер қатысып оқулықтарды апробациядан сынақтан өткізді. 2017 жылы 47 айынан бастап, келесі жылға оқуға енгізілетін оқулықтардың барлығы да қоғамдық бағалау порталына орналастырылды.
Өзгеде тақырыптар, ауыл шаруашылығына берілетін субсидия тәртібі өзгеру мүмкін. Бұл туралы бүгін Ақмола облысына жұмыс сапарымен барған сала министр мәлімдеді. Өмірзақ Шүкеевтің айтуынша, 54 субсидияның 15-ін қысқарту көзделуде, атап айтсақ, гектар бойынша мақта, күріш, жем шөпке берілетін субсидиялар жойылады. Ал нарықтың бағасына әсер ететін және инфрақұрылымға бағытталған қаржылай жеңілдіктер керісінше көбеюі мүмкін. Ауыл шаруашылық министрлігі қазір әртүрлі бизнес қоғамдастармен ақылдасып, келесі жылғы субсидиялау жүйесін талқылап жатырмыз. Дамыған елдер сияқты, біз тонна, килограмм, малдың басы сияқты сонымен байланысты субсидиялардан кетіп, бизнеске сондай жағдай туғызатын. Шаруашылықпен байланысты емес, былайша айтқанда, косвенно дейді ғой, қосалқы былай сондай шығындарды субсидиялайтын жүйеге көшуіміз керек. Қазір ел нарығындағы сүт өнімдерінің тек 30% ғана өзімізде өндіріледі, қалғаны сырттан жеткізіледі. Қаптаған отандық зауыттар неліктен жұртты сүтпен қамтамасыз ете алмай отыр? Олардың жұмысына не кедергі? Осы өзекті мәселе Қарағандыда өткен сүт өндірушілердің жиынында кеңінен талқыланды. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы тарқатады. Қазақстандағы сүт зауыттары өкінішке орай өндірістік әлеуетін толық пайдалана алмай келеді. Себебі елде шикізат тапшы. Мәселен, Қазақстандағы зауыттар жылына шамамен 5 миллион 500 мың тонна сүт өнімдерін өндірсе, соның тек 30% ғана таза сүттен жасалады екен. Осыдан кейін нарықты сырттан келетін арзан әрі сапасыз тауарлар жаулап жатыр. Күні кеше ауыл шаруашылығы министрінің алдында осы өзекті мәселені көтеріп, көмек көрсетуін сұрадық. Сырттан келетін сүт өнімдеріне бақылауды күшейту керек. Себебі қазір отандық өнімдерді бір жылда бірнеше мекеме тексереді, әбден сұрыптаудан өтеді. Ал шетелден жеткізілетін тауарлар жөн тексерілмейді. Біз тұтынатын тағамымыздың сапалы екеніне сенімді болуымыз керек. Сырттан келетін тауарлардың қорабында табиғи таза өнім деп жазылғанмен көпшілігінің құрамы сапасыз дейді қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің төрағасы. Мәселен, өткен жылы 40 мыңнан астам өнімнен сынама алынып, соның 4 мыңы талапқа сай болмай шыққан. Биылғы тексерісте көп былықтың бетін ашты. 800-ден астам сынама алынды, 134 сынама біздің техникалық регламенттің талаптарына сай болмаған. Оның ішінде 63% ол маркировка көрсеткіштері, 16% микробиология көрсеткіштері сай болмағаны, 14% ол фальсификация анықталатын өнімдері, сүт өнімдері. Дүкен сөрелеріне түсетін өнімнің сапалы болуына фермерлерде тікелей жауапты дейді сүт өндірушілер. Көпшілігі санитарлық талаптарды сақтай бермейді. Айталық сиырға екпе жасап, ертеңінде оның сүтін сауып сатып жібереді. Біз ол сүттен өнімді жасап сататын болсақ, адамның ағзасына күнде миллиграммен жаңағы антибиотиктер келіп тұрады. Антибиотиктер келе бергеннен кейін адамның ағзасы үйренеді. Кейін ауырып қалса, Құдай өзі сақтасын, сол кезде дәрігер антибиотик бергенде ол антибиотик әсерін бермеуі мүмкін, емдеуі мүмкін. Өте қауіпті нәрсе. Жиында айтылған жағымды жаңалық, биыл сүт өндірушілердің жұмысына тұсау болатын әкімшілік кедергілер анағұрлым азайған. Ал шикізат мәселесін алдағы 5-10 жылда кооперативтердің көмегімен шешу керек деген ортақ пікірге келді жиынға қатысқандар. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайын, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Биыл Қостанайда ылғал мөлшері тиісті нормадан екі есеге, алайда облыс орталығындағы 200-ден астам тұрғын үй ауласын су басу қаупі сақталып отыр. Әсіресе Колесный ряд, Қостанай 2, шағын аудандары мен Дружба кентінде күрделі жағдай туындауы мүмкін деген болжам бар. Қазіргі табиғи апаттың алдын алуға барынша қам жасалып жатыр. 5000 қап құм, 1600 текше метр қиыршық тас, қажетті жанар жағар май қоры дайындалған. Қала көшелерінен 450 мың текше метр қар сыртқа шығарылған. Оның сыртында су ағатын құбырлар тазартылып, жаңа арықтар қазылған. Родники намерзли. Бізді алаңдататын жайт су ағатын жыраларды мұз басқандығы, жалпақтығы 1,5, қалыңдығы 1 метрге дейін жетеді. Қаланың әр тұсынан келетін ағынды су осы жыраларға құйылады. Ол арнасынан асса көшелерге жайылады. Қазір сол сай жыралардың мұзын ойып жатырмыз. Аршы бүлгірмесе қиындық туындауы мүмкін. Проливаем, вырезаем лед полностью. Қыста арбаң сайла, бірнеше айдан кейін жер емген диқандар көктемгі дала жұмыстарына шығады. Ал қазір шаруалар техникаларын майлап, кем кетіктерін жөндеу үстінде.
Егінегі науқанына жанар жағармай минералды тыңайтқыштардың да қажет екендігі айтпаса да түсінікті. Осы ретте елде оларға аграрлық несие корпорациясы 6% үстемақымен арзандатылған несие беріп жатыр. Биыл мұндағылар 1,5 мың диқанды қаржымен қамтымақ ниетте. Риат Шони әрғарай жалғастырады. Ғазиз Шайкенов бүкіл ғұмырын ауыл шаруашылығымен байланыстырған азамат. Алматы облысының Көксу ауданында 25 жыл механизатор болып еңбек еткен. Қазір өзінің шаруа қожалығы бар. Елегіндегі 9 гектарда жерге майбұршақ егеді. Дихан ауылында осыдан 2 жыл бұрын ашылған сервистік дайында орталығынан техникалар алып тұрады. Олармен көктемгі дала жұмыстарын тындырып, күзде өнімін жинайды. Қазір шаруа егін егу науқанына дайындалып жатыр. Техникаларын майлап, ақауларын жөндеуде. Техника дайын десе де болады, мысалы, осы 1 марттан бастап түгел шығады жұмысқа механизаторларымыз. Елейтіні бар, соян тазылайтыны бар, ремонттар бар енді. Қылшеге ектесек, гербицид беріп қойдық та 3 жылға шейін болмайды екен, сондықтан соямен соған басқа бір гербицидтер беріп атырмыз, келесі жыл берсе егеміз бе деген ойымыз да бар. Қыста арбасын сайлайтын жеремген дихандар егін егу науқанына ертерек қамданатыны айдан анық. Осы ретте олар аграрлық несие корпорациясы арқылы 6% үстемақымен несие рәсімдеп, жанар жағармай, минералды тыңайтқыштармен керек жарақтарын алады. Бүгінде ел бойынша 1200-ден астам шаруа 41 миллиард теңгеге өз өтініштерін берді. Мамыр айына дейін қаржыландыру жүргізгенбіз былтырдың өзінде. Алайда ондай ұзақ мерзімге созудың қажеті жоқ. Сондықтан биыл біз барлық жұмысты атқарып, желтоқсан айынан бастап қабылдауға да істедік. Өздеріңіз білесіздер, қазір оңтүстік облыстарда дайындық қарқынды жүруде көктемгі егінге. Оларға қаражат ертерек керек. Сондықтан біз әдетте сол шағын қаржы ұйымдар арқылы сол жерде мақта өндірушілерді, басқа да өндірушілерді сол арқылы қаржыландырамыз. Ал солтүстік өңірлерде ол кештеу басталса да, алайда мынау сәуір айынан кеш негізі болмауы тиіс. Жалпы биыл ел қазынасынан көктемгі дала жұмыстарымен күзгі жиын терім науқанына 60 миллиард теңге қаражат қарастырылған. Бұнымен аграрлық несие корпорациясындағылар 1,5 мың диқанға несие бермек ниетте. Решони Мейрамбек Ахмаханов, қорытынды жаңалықтар. Атырау облысында қайғылы жағдай. Бүгін таңертең Қызылқоға ауданында орналасқан Қарабатан мұнай дайындау зауытының газ турбиналық электр стансасы құрылыс алаңында тұрған жұмысшылар жатақханасы өртеніп кетті. Тілсіз жау жедел ауыздықталғанымен 500 шаршы метр аумаққа отқа тараған. Салдарынан да 4 адам күйіп, 2-ші облыстық аурухананың жансақтау бөліміне түсті, 6 адам оқиға орнында көз жұмды. Жалпы өрт кезінде вагон жатақханада 20 жұмысшы болған көрінеді. Қазір оқиға орнында арнайы құрылған комиссия жұмыс істеп жатыр. На месте чрезвычайной ситуации. Комиссия құрамына барлық құзырлық орган өкілдерінің сарапшылары енгізілді. Олар өрттің шығу себебін анықтау үстінде. Алдын ала болжам бойынша өрт электр желілерінен шыққан. Қазір қолдағы бар материалдар жинақталып, ол бойынша арнайы сараптама жасалып жатыр. Көп асқанға бір тосқан. Энергетика вице-министрі Ғани Сәдібеков парамен ұсталды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының мамандары мәлімдеді. Вице-министр Щучинск-Бурабай курорттық аймағындағы көлік тазартуға бөлінген аса ірі көлемдегі бюджеттік қаражатты жымқырды деп айыпталып отыр. Бармақ басты көз құсты қылуға көмектескен аймақ мердігері ұйымының басшысы. Одан бөлек энергетика министрлігінің департамент басшысы Нұрбеков пен мердігердің өкілі Жұмалинов, Қадыр Белиннің да қатысы бар. Ғани Сәдібеков жалған актілерге қол қойып, энергетика министрлігі төлеген 3,6 миллиард теңгенің 1 миллиардың қалтасына басқан. Ол ақшаның барлығы тінту барысында табылып тәркіленді. Туған жерге туың тік. Солтүстік қазақстандық Әскербек Мұханжанов қаладан ауылына оралып, ағасымен бірге мал басын өсіріп, мал шаруашылығымен айналысуды мақсат етті. Екеуі 45 миллион теңге қаржы құйып, қазақтың ақбас сиырын көбейте бастады. Алғалы ағалы-інілі игісіне әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы көз жеткізіп келді. Әскербек Мұқанжанов 2000-ші жылдары қатарластарымен қалаға көшіп кетсе де бір бүйрегі туған жеріне тартып тұрды. Былтыр ол кіндік қаны тамған май ауылына оралып, ағасы Медетпен бірге мал шаруашылығын ашты. Қалада жүрген кезде ой келді, мал шаруашылығын ашайық деп, ауылға келіп, ағамыз екеміз мал алдық, 150 бастай. Мақсат әрмен қарай көбейту, ақбас малын. Екінші фирма ашайын дегеміз.
Медет пен Аскербектің ісін ауыл ақсақалдары бір ауыздан құптады. Өйткені бұл май ауылындағы алғашқы мал шаруашылығы. Енді адамдар қысы жазы жұмыста жүреді дейді елі қалары. Өз көріс бар, өйткені бұл өз қаражаттарымен осы елге ауылға келіп, өз қаражаттарын құйып, осындай жұмыс орындарын ашып атыр, мал алып атыр, қысы жазы осы елде жұмыс. Бұл және басқа халыққа елге бұл үлгі деп ойлаймын. Әскербек қалада 17 жыл тұрды. Туған жердің қадырын шетте жүрсең білерсің дейді ол. Сондықтан ағасымен Көкшетаудағы үлкен үйді сатып, май ауылына қомақты қаржы келді. Бұл мен ауылым, бұл мен жерім, май ауылы. Осында өндім, осында өстім. Туған жер бағдарламасын айтты ғой елбасы. Сол ағам екеміз осы көтерек деп осы ауылды, соған мен осында көшіп келдім. Бүгінде май ауылында 100 үй түтін түтетіп отыр. Бұған дейін елдің іскер азаматтары егін егіп қана келсе, енді мал шаруашылығын шалқытпақ. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар. Биыл Астананың 20 жылдық мерейтойы. Бұл аралықта елордамыз сан алуан сәулет туындыларымен толықты. Әр қайсының өзіндік ерекшелігі бар. Шаһар тұрғындарының оларда кескін келбетіне қарай ауыз екітілге икемдеп алатыны содан болар. Әріптесім Бірлік Берікұлы сондай көз сүйсіндірер көркем ғимараттың бірін арнайы аралап қайтты. Сюжетін көрейік. Назарбаев орталығына кіріп келгенде көзіңіз бірден осы еденге түседі. Мұнда қазақи нақышта әрленген ою өрнектер көздің жауын алады. Ал айналасы киіз үй секілді, шеңбер тәріздес. Ал мына жақта LED экран орналасқан. Мұнда дала дарабоздары, батырлар, ақын жазушылар, жыршылар, сонымен қатар Қазақстанның әсем табиғатын суреттейтін бейне материалдар көрсетіледі. Ал мына тұста елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 30-дан астам тілдерге аударылған еңбектері орналасқан. Жалпы ғимарат бейікке зер салған көз жанар іспеттес. Сәулетшінің түпкілікті ойы бойынша ғимараттың қайталанбас келбеті тәуелсіз Қазақстанның өмірлік күш-қуатын білдіреді. Экологиялық сәулеттің жарқын үлгісі саналатын нысанның шатыры әйнектен жасалған. Тиімділігі қыс мезгілінде де жылу жинай алады. Ал іші елорда тарихынан сыр шертер құндылықтарға толы. Біз сізбен Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасының екінші қабатында тұрмыз. Екінші қабаттың басты ерекшелігі Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сындарлы саясатын оқытқызатын интерактивтік білім беру орталығы орналасқан. Сонымен қатар елбасымызға шетелдің президенттері, ресми өкілдер және де өзінің қаражатынан алынған көптеген 700-ден астам құнды жәдігерлер орналады. Қазақстан жол атты интерактивтік білім беру орталығының алты үстелі бар. Онда елбасының идеяларын, бастамалары мен жолдауларын оқытады. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен дарынды жастар мен қоғам белсенділері жыл сайын қатысып тұрады. Интерактивтік білім беру орталығының алғашқы үстелі Қазақстан патриоты деп аталады. Жалпы енді елбасымызды білесіздер, ол кісі нағыз патриот. Сіздердің алдарыңызда міне қарасаңыз, менің Қазақстаным атты біздің рәміземіз әнұран көрсетілген. Әнұранның басты ерекшелігі бұл түп нұсқа. Бір жапырақ бұл парақтан жаңа әнұранның тарихы басталады. Елбасы менің Қазақстаным өлеңінің мәтініне қаламмен өзгерту енгізген. Мұнда келген әрбір жас өрен ұлттық рухты оятатын құндылыққа аса құрметпен қарайды. Астана бой көтергеннен бастап, елбасыға сыйлық ретінде табысталған түрлі марапат пен сый-сияпаттар да жетерлік. Олардың қатарында ұлы Бадыр алқасы бар. Оны 2004 жылы Сауд Арабия королі елбасыға ерекше ілтипатпен табыстаған. Сондай-ақ бұдан өзге күміспен күптеліп, алтынмен қапталған құнды жауһар туындылар жетіп артылады. Бастама және әріптестік үстелінің басты ерекшелігі Нұрсұлтан Әбішұлының сыртқы саясаты туралы сөз қозғап айтуға болады. Қытай елінің президенті Си Цзиньпиннің атынан фарфор ваза сыйға тартылған. Ресей елінің атынан композиция жобасы, бұл да ерекше. Сонымен қатар Иран ислам мемлекетінде айтып өтуге болады. Бұл тарихи тостаған бірден көздің жауын алады. Жалпы әрбір келген көрермен бұл ерекше сыйлыққа қызығады, себебі таза күмістен жасалған 18-ші ғасырды қамтиды. Бұл жердегі әшекелер мен тарихи жәдігерлер қоры мұнымен шектелмейді. Екінші қабат лық толы. Мұнда күніне 500-ге тарта адам келіп, тарихқа терең бойлайды. Тамаша туындыларға тәнті болады. Бір сөзбен бұл ғимарат Астанаға көрік болып тұр, халқына рух беріп тұр. Бірлік Берікұлы, Әлібей Жүніс, қорытынды жаңалықтар.
Алматыда бір топ мәжіліс депутаты кино саласының мамандарымен бірге кинематография туралы заң жобасын талқылады. Еліміздің кино нарығындағы ұлттық фильмдердің үлесі небәрі 13%. Қазір ел аумағында 78 кинотеатр мен 300 кинозал бар. Барлығы негізінен түрлі жанрдағы шетелдік фильмдерді ұсынады. Оларда қазақ тіліне аударып, дубляж жасау жағы да мардымсыз. Сала мамандары осы өзекті мәселелерді ортаға салды. Қазақстан ұлттық киноларға екі айда бір жаңағы 10 күндік жаңағы квота беру керек. 10 күн квота беретін болса, бұл жерден кәдімгі әжептәуір біз өзімізді киномызды насихаттауға мүмкіндік аламыз. Сейчас надо поставить цель. Алдағы 5 жылда шетелдік киноларды қазақ тіліне аудару мәселесін 50%-ға жеткізу жоспарланған. Бірақ дубляждалатын фильмдер сұрыпталу керек. Сонымен бірге ұлттық қор құру ұсынысы талқыланып жатыр. Биыл қазақ телевизиясына 60 жыл, алғашы 1958 жылы Алматыда телестудия ретінде желкенін көтерген отандық арна арада аз уақыт өткенде түрлі түсті бейнеде хабар таратуға көшті. Жаңа бағытта даму заманауи техникалық мүмкіндіктерді талап еткендіктен 1983 жылы екінші ақпараттық студиялық кешен іске қосылды. Қазір бұл ғимаратта хабар телеарнасы орналасқан. Талай танымал тұлғалардың ізі қалған қара шаңырақтың тарихы туралы әріптесім Гүлжан Көленқызы тарқатады. Аспанға апарар жол 35 жыл бұрын сәулетшілер ақпараттық студиялық кешенге апаратын мына баспалдақтарды осындай оймен жобалаған. Сәулетші Александр Карженко телевизияны құпиясы көп аспан әлеміне баладық дейді. Бірегей ғимаратта маңдайшасындағы ақ мәрмәрден қашалып жасалған ілмен ақыштар еліміздегі тарихи ескерткіштердің сәулетіне сай жасалған. Ал ғимараттың шынымен қаптауының өз сыры бар. Идея была заложена такая, что это телевидение. Ғимаратты жобалағанда телевизия ұғымын негізге алдық. Телевизия деген не? Телевизия күнделікті өмірді жан-жақты көрсететін өнер. Сондықтан біз айналаны көрсетіп тұратын айна шынын таңдадық. Ол кезде қазіргідей кескінді көрсететін сапалы айна шыны болған жоқ. Дегенмен сол кездегі ең сапалы шыны ғимараттың бастапқы идеясын байқатады. Ғимараттың бірінші қабаты түнгі аспан әлеміне енгенде әсер қалдыру үшін қара мәрмәр тастан жасалған. Ал ақ баспалдақтар екінші қабаттағы телевизияның қазаны студияға апарады. Жаңа ашылған кешенге алғашқылардың бірі болып 1984 жылы Алатау арнасы қоныстанады. Титрді теру дейді, пульттің басында отырып, бірінші рет қана сол Алатау арнасында болды. Оның өзін Ригадан алдырды. Екі үлкен студия, оның ішіне кәдімгідей тіпті машина кіретін дейді мүмкіншіліктер болды. Мысалы, басқа да, мысалы, атпен кіріп, сонда үлкен телевизиялық бағдарламыр түсіруге, мысалы, Қазақстан телеарнасының бұрынғы ғимаратында ондай мүмкіншілік жоқ еді. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін отандық ақпараттық кеңістікке жаңа телеарна қосылды. Хабар ұлттық телевизиялық ақпарат агенттігі болып құрылып, төрткіл дүниеге есігін ашқан арна жаңалық таратуды жаңа белеске көтерді. Даму баспалдақтарынан өткен хабар телеарнасы бүгінде еліміздің медиа кеңістігіндегі алдыңғы қатарлы жетекші телеарнаға айналды. Мына біздің тұрған ғимарат бұл қазақ телевизиясы тарихында үлкен орны бар. Үлкен осы қазақ телевидениясының үлкен бір ошағы десе болады. Бұл жерде біз 4 ауысымда жұмыс жасағанбыз. Бұл жерде біздің өзіміздің мына егеменді еліміздің қаншама тарихи оқиғалары тікелей эфирден берілді. Бұл жерде жұмыс әлі күнге дейін қызып жатыр. Қазір хабар агенттігінің Алматы бөлімшесінде рухани жаңғыру бағдарламасына арналған сана тікелей эфирде сұхбат бағдарламалары түсіріледі. Ал жаңалықтар бөлімі Алматы мен қала маңындағы аудандардың тыныс тіршілігін жеткізудің жүгін көтеріп келеді. Гүлжан Көленқызы, Ерлан Абжанов, Мұхит Құдықбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Хабар арнасы 5-ші наурыз күні Оскар марапатының 90-шы рәсімін тікелей эфирде тамашалауға шақырады. Тарихы 1929 жылдан бастау алған Оскар марапаты бүгінде 24 негізгі және бірнеше қосымша номинация бойынша табысталады. Ал жеңімпаздарды марапаттау рәсімі жыл сайын 200-ден артық әлем елдерінің тікелей эфирінен көрсетіледі. Бұл жолғы кешті танымал тележүргізуші және комик Джимми Киммел жүргізеді.
Кино әлемдегі айтулы оқығаны хабар насы дүйсен бүгіні таңғы сағатты 7.00-де бастап көрсетеді. Ал тікелей трансляция барысында отандық кино сыншылар Дмитрий Мостовой, Нұржан Еркінұлы және Кәрім Қадырбаев комментаторлық етеді. Дінді саясиландырмау қағидасы зайырлы мемлекеттердің барлығына ортақ. Қандай жағдай болмасын, дінді саясаттың құралын айналдырмау қажет. Бұны бүгін еліміздің бас мүфтиі Серікбай Қажы Ораз Еуразия мұсылман ғұламаларының форумында жария етті. Астанада өткен халықаралық жиынға 21 елден 30-дан астам делегат келді. Отырыста әлемдегі сын-қатерлерге жауап беру, елбасының рухани жаңғыру бастамасына орай қазақ топырағынан шыққан әлемге танымал діни тұлғалардың еңбегін насихаттау жайы талқыланды. Биыл Қазақстанда өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің кезекті съезіне үн қосу жайы да айтылды. Кездесу соңында бүгінгі мұсылманның келбеті құжаты қабылданып, форумға қатысушылардың қарар жарияланды. Маңғыстау облысында кәсіби жыршылар даярланады. Облыстық өнер колледжінде жыр терме сыныбы ашылды. Дәстүрлі өнерімізді қайта жаңғырту мақсатында биыл осы мамандыққа бөлінетін гранттағы 3 есеге ұлғаймақ. Жалпы Абыл мен Нұрым, Қашаған мен Сүгірдей жыраулардың өңірінде жыршылық мектепті дамыту жұмыстары басталып, мақама мәшһүр Маңғыстау аймақтың дәстүрлі музыка мәдениетінің сайты жасалуда. Ертелеге шеңіре байыды, зікір айтып. Ақтаудағы өнер колледжінің бірінші курс студенті Ырысбек Жалғастың жыршылық өнерге деген қызығушылығы мектепте оқып жүргенде оянған. Бала күнінен Мұрын мен Сүгірдің жырын естіп өскен ол, 11 жасында домбыра үйірмесіне барып, жыр терме айтуды үйренеді. Мектеп бітіріп, осы жыр класына оқуға тапсырып, биылдан бастап, оқып жатыр сентябрьден бастап. Осы уақытқа дейін енді 5 терме үйрендім. Болашақта осы Маңғыстаудан жыршы термешілерінің сырларын насихаттағым келеді. Бүкіл Қазақстанға жеткізгім келеді танытып. Білім ордасындағы 20 жыл бұрын жабылып қалған жыр терме сыныбы өткен оқу жылында қайта ашылды. Рухани жаңғыру бағдарламасының көмегімен осылайша дәстүрлі өнер қайта жанданды. Енді қазір мына жыр терме класына дәстүрлі әнге талапкерлер көп. Ол енді биыл тағы да қосымша 10 бала берейін деп отыр. Сондықтан осы класс арғарап өзі үлкейеді деген жоспар бар. Қазір өңірдің рухани мұрасын дәріптеу мақсатында аймақтың дәстүрлі музыкалық мәдениетінің электронды сайты жасалуда. Сайт ән, күй, жыр, термелер мен бейне мұрағат бөлімдерінен тұрады. Мұнда Сүгір жыраудың өз даусымен жырлаған Қырымның 40 батыры мен маңғыстаулық күйші жыршылардың көпшілікке беймәлім болып келген және баспа бетін көрмеген, таспаға түспеген 200-ге жуық музыкалық мұрасы енгізіледі. Авторлар мен орындаушылар туралы мәлімет беріліп, шығармалардың тарихы баяндалады. Шығармалар тазаланып, сандық форматқа көшіріліп, жұртшылыққа ұсынылмақ. Осы музыкалық шығарманың нотасы қоса беріледі. Сонда біздің пайдаланушыларымыз белгілі бір мысал күйді, әнді тек қана тыңдау арқылы емес, енді нота арқылы да үйренуіне мүмкіндік бар. Сайтты жобалағандағы мақсатымыз тек қана осы мына бір өңірдің мектебін, бір өңірдің мәдениетін насихаттау емес. Бұл жердегі мәселе осы Маңғыстау сияқты қазыналы түбекке шоғырланған ұлтымыздың, халқымыздың аса бай бейматериалдық мұраларын баршаға қол жетімді етіп, жалпыұлттық брендке айналдыру. Аймақта дәстүрлі өнерді дамыту мақсатында түп төркінін төргоздырған Маңғыстау атты бағдарлама қабылданды. Бағдарламаға сәйкес биыл республикалық жыршылар байқауы мен халықаралық күйшілер сайысын өткізу көзделуде. Сонымен қатар Шалғайдағы ауылда жүрген өнерлі балалар үшін облыс орталығынан дәстүрлі өнер мектебі ашылмақ. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, қорытынды жаңалықтар Маңғыстау облысынан. Ал Павлодар облысында 7-ші қысқы универсиаданың алау жағылды. Еліміздің 36 жоғары оқу орнының абыройын қорғайтын 2000-нан астам студент спорттың 10 түрінен бақтарын сынайды. Жастар 10 күн бойы шеберлік байқасып, 426 жүлден сарапқа салмақ. Универсиаданың алауын Оңтүстік Кореяда өткен 23-ші қысқы олимпиада ойындарына қатысқан шаңғышы Анна Шевченко жақты. Ал жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағынында хабармен бірге болайық ағайын.